Туризм саласын дамытып, серпін беру үшін кәсіби сала мамандары ауадай қажет. Себебі өңірдің тарихы мен табиғи шұрайлылығын дәріптеп, шет елге таныту үшін сервистік маман қызметі қашанда маңызды рөл ойнайды. Жамбыл облысы әкімдігінің туризм басқармасы ұйымдастыруымен өткен Жамбыл өңірінің өңірлік гид және Тараз қаласының экскурсоводы курстары осындай мәселелерді шешуге арналған. Алған білімдерін тәжірибемен ұштастырған жақсы маман болуды көздеген білім алушылар курстарын аяқтап, қолдарына сертификаттарын алды. Курс неше күнге созылды, қатысушыларға қандай тағылымды білім берілді, толығырақ Шаризат Бердібек қызы баяндасын. Өңіріміздің ежелгі заманнан қазіргі уақытқа дейінгі тарихын, сондай-ақ қала мен аймақтың архитектурасы мен мәдени дәстүрлерін таныту мақсатында ұйымдастырылған екі курсқа облысымыздың әр өңірінен 38 үміткерден өтініш түскен. Олар кем дегенде 86 академиялық сағаттан қазақ және орыс тілдерінде дәрістер алған. Екі группа болды бізде, гидтер және экскурсоводтар. Гидтерде 15 адам және экскурсоводтарда 15 адам болды. Гидтер болса, олар Жамбыл өңірі бойынша, Жамбыл облысы бойынша. Туристерді алып жүретін адам, ал экскурсоводтар Тараз қаласы бойынша 24 сағатқа дейін заң бойынша туристерді алып таныстырып жүретін адам болып есептелінеді. 10 күнге созылған туризм саласындағы мамандарды даярлауға бағытталған курс бүгін өз мәресіне жетті. Жалпылама екі курсқа 38 үміткер өтініш білдірсе, оның 30-ы курсты сәтті аяқтаған. Міне өздеріңіз көріп отырғандай қатысушылар сертификаттармен марапатталып, естелікке суретке түсуде. Курсты оқу барысында мен өзіме үлкен тәжірибе алдым, және де жаңа достармен таныстым. Өзіме жаңа ой түйдім, жаңа алдағы уақытқа мақсаттар құрдым. Туризмді дамытуға бүгінде бөлініп жатқан қаржы, қамқорлық та аз емес. Бастысы қолға алынған игістің жемісі ел игілігіне айналса деген ізгі тілек. Шаризат Бердібек қызы, Асылжан Шымкент, Айқын Ақпарат.